Еліміздің 900 судьясының кәсіби деңгейі тексерілді. Олардың ішіндегі 40 заңгердің нәтижесі көңіл көншітпейді. Бұл туралы судьялар одағының төрағасы Мұсабек Әлімбеков мәлімдеді. Оның айтуынша, судьялар білімін тексеретін екі кезеңді жаңа жүйе енгізілді. Сол арқылы мамандарға талап күшейтіліп отыр. Бұдан былай олар психологиялық тестілеу мен жалғанды әшкерелейтін құрал арқылы сыналады. Осы және басқа да мәселелер 21 қараша күні өтетін 7-ші судьялар съезінде талқыланбақ. Оған еліміздің барлық өңірлерінен 700 делегат қатысады деп күтілуде. Сондай-ақ жиында заңгерлердің этикалық кодексі қабылданады деп жоспарланып отыр. Достигнуты цели, поставленные руководством страны. Елбасы 6-шы съезде бізге бірқатар міндеттер жүктеді. Алдағы жиында осы мақсаттардың жүзеге асырылуы жайын баяндаймыз. Сондай-ақ сот жүйесін әрі қарай дамыту жолдарын қарастырамыз. 7-ші съезде судьялардың этикалық кодексі қабылданбақ. Оны дайындаған жұмыс тобы тек заңгерлердің ғана емес, халықтан түскен өтініштерді де ескеріп, құжатқа енгізді.